Қазіргі мешіттер жасырар жоқ. Халықты тыныштандыратын, халықты наркоздайтын, халықты жаңағы сабырға шақырып, барлық зұлымдыққа, барлық әділетсіздікке, қазақ қоғамындағы барлық теңсіздікке төз дейтін, соған көніп тыныш отыр дейтін, намыссыздыққа тәрбиелейтін, ездікке тәрбиелейтін, шүкірбайлыққа тәрбиелейтін. Болды, шүкір де, бір көзің тойып алса, екінші көзің бар, отыра бер. Анау жастарды нақақ соттап, қырып жойып жаса, отыра бер болды, деуге тәрбиелейтін орталық болып отыр. Неге? Ана дастарқандағы наннан айырылып қалам деп, отырған тағынан айырылып қалам деп, олар жаңағы парақор, жемқор, қарақшы, ұры-қарыларменен, ана құдайдың жауларымен жемтіктес болып отыр. Олар солармен бір дастарқаннан тамақ ішіп отыр. Олар рыздығын солардан айырып отыр. Солардың құралы болып отыр. Солар серке ұлдыққа бейбасыңызға, әрқайсыз олар ұсап, Аллах қолы сізге денсаулық берсін, дұға берсін, өміріне атқа екенесін, отбасына амандық берсін деп алдымен сұраймын. Бұл дүкендерінің аузын жапты. Сонымен отырды 20 жылда, 20 хадис жаттап, миымызды аштып, жәннатта қорғызы бар деп, анау жеті қыз деп, анау 20 қыз деп, соны сілекейіміз ағып, тағы бірден кеміз ағып, анау өлгеннен кейінгі қордың қыздарына елітіп, 30 жылымыз өтіп кетті.